Жыл сайын Шарбақты ауданының тұрғындары шыршалардың жаңғағын жинап, емдік қасиеті бар шәрбаттар дайындайды. Халық медицинасында қолданатын ем түрін дайындау барысы жайлы әріптесім Бақтынұр Бейсенбайқызы баяндайды. Дәл қазір Шарбақты ауданы Шалдай ауылындағы ормандардың біріндеміз. Жыл сайын күз мезгілінде ауыл тұрғындары осы орманнан шыршаның жаңғақтарын жинауды бастайды. Көптеген ауруларға ем шыршаның дәнінен түрлі сироптар дайындайды. Ендеше бізде шырша дәнін жинауға кірсейік. Таза ауа көздің жауын алатын мына ағаштар, құстардың сайраған әсем дауысы орманның сәнін келтіреді. Таң атысымен орманшылар шырша жаңғақтарын жинауға кірісті. Шыршаның бүршігін жинау науқаны күз айынан көктемге дейін жалғасады. Өйткені бұл дәндерден өнім алып, орман тәлімбағына жинайды. Ағашты өлкеге 2 жылдан соң 120-150 гектарға дейін көшет отырғызылады. Осылайша қоршаған ортаны қорғауға үлкен көңіл бөлінуде. Шыршаның бүршіктерін қазан айынан басталады, қазанның орта кезінен. Сол сәуір айының аяғына дейін. Көктемнің қар еріп атқан кезде тоқтатылады. Ал жинайтын кісілер бізде резерват бойынша берілетін жоспар бар. Лесниктеріміз өз күштерімен, сосын ауыл аймақтың пенсионерлер сол көмектесіп, сол планды толтырамыз. Биылда баршылық ауыл тұрғындары, госинспекторлер барлығы ақырын-ақырын жинап жатыр. Шырша халық арасында денсаулық ағашы ретінде танымал, ал оның дәні медицинамен тексерілген табиғи ем түрі. Шалдай ауылының тұрғындары орманнан шырша дәнінен бөлек саңырауқұлақ та тереді. Шыршаның бүршіктеріне қант қосып, тұмауға қарсы шәрбат дайындайды. Мынау табиғи дәрісі әлі дайын емес. Қазір бір жұмадай тұрады, бір жұма, бір 10 күн тұрғанда дайын болады. Одан кейін балдарға беруге болады. Енді мына ауыз. Рахмет. Қымбатты көрермен, дәл қазір мен шыршаның дәнінен дайын болған сироптың дәмін татпақшымын. Бұл көптеген ауруларға ем деседі. Әсіресе қыс кезінде тұмаудың алдын алатын таптырмас емдік қасиет түрі. Дәмді екен. Балдың дәмі сияқты, иә? Иә, бал сияқты. Рахмет. Осы шыршаның дәндерін ауылдың тұрғындары жылда жинайды. Біз де өзіміз жылда жинаймыз. Барғанда бір шелек жинасақ жетеді. Сол 3 литровый банкаға саламыз. Жарты банка сол шыршаның дәнін, жарты банка сол қантын саламыз. Мына дайын дәріні балаларға күні 2 рет береміз, 2-3 қасықтан. Осылайша емдік қасиетке толы шырша ағашы бүгінде халық медицинасында кеңінен қолданылады. Ал ауыл тұрғындары жасыл желектің дәндерінен тосап, шәрбат дайындап, пайдаға жаратып отыр.